Мен сізді жақсы көремін. Сізге кейде сөз қайтарып, көңіліңізге тиетін сөздер айтсам, алдыңызда иіп кешірім сұраймын. Анашым, сіз менің қымбат адамымсыз. Мен сізге осы хат арқылы өзімнің ішімде жүрген сезімдерім мен ойларымды ақтарғым келеді. Кейде сөзбен айтып жеткізе алмасам да, жүрегім Барлығы үшін рахмет айтамын. Аллаға, содан соң ата анама үлкен алғыс айтамын. Осылай күлімдеп, ойнап, шапқылап жүргенім сіздердің арқаларыңызда. Әкешім Асқар Тауов, менің сізге айтар алғысым шексіз. Мен сізді шын жүректен жақсы көремін. Мен қанша да, қанша қателік істесем де, ешқашан алғысым шексіз. Мама, мен сізге әрдайым ризамын. Сізге былай айтпасам да, мен сізді қатты жақсы көремін. Ақылында әрдайым бағалаймын. Көп көп рахмет қасымда табылып, қолдау бергенде өмірде. Асқар, мен өмірімдегі рөліңіздің қаншалықты маңызды екенін білсеңіз ғой. Жүрегімді жылытып, шуақ шашқан өлшемсіз тәрбиеңіз бен еркелеткен сөздеріңіз ешкімнен кем болмасын деп, барлық қажеттіліктерімді өзіңізге алмасаңыз да, маған алып беріп жүргеніңізге үлкен рахмет. Алланың сіздей әке бергеніне сансыз шүкір. Маған артқан сеніміңізді, үмітіңізді ақтау үшін барынша тырысу.